Мәреге, мен бірінші жететін сияқтымын. Әлі уақыт бар, алға осып кетуім керек қалайда. Келесі айналымда жылдамдықты арттыруым керек. Алақай! Жеңдім! Мен жеңдім! Жоқ! Сенікі дұрыс емес! Ия, сен жарыс шарттарын және жол ережесін бұздың! Жол ережесін бұздың дейсіңдер ме? Сендерге көлік жүргізуді кім үйреткенін ұмытып қалғансыңдар ау шамасы! Не десенге, бүгінгі жарыс әділетсіз өтті! Бүгінге осы жазғанымда жетер. Мөлдір мен Сәуле қайда кеткен? Әлде бағанағы жағдайға әлі ренжіп жүр ме екен? Тыныш, ақырын, үркітіп алмайық. Ия, бізден қорқып қашып кетпесін. Сәуле, Мөлдір, мен естіп тұрсыңдар ма? Ия, естіп тұрмыз, не болды? Қайдасыңдар? Біз жануарлар әлемін қорғайық фотокөрмесіне қажетті суреттерді түсіріп жүрміз. Фотокөрме? Ұмытып кетіппін ғой. Жақсы, қазір сендерге барам. Керемет, бұл суреттер көрмеге келушілерге ұнайтыны сөзсіз. Ия, азда бөңдеп жіберсек, тіпті жақсы болар еді. Ой, мұнсы нес? Мұна суретті неге ашпай тұр? Қызық. Қателеспесем, бұл құндыздың суреті. Қап, соңғы жағындағы суреттер мүлде ашылмайтын сияқты. Ештен етпес, қайта түсіріп келейік, жүріңдер. Дабыл! Бізді көмекке шақырып жатыр. Қане, смарт картаны іске қосайық. Бұл тоғай шақ емес пе? Ия, дәл өзі. Ендеше тездетіп барайық. Қызыл белгіге жақындап қалдық. Бірақ айнала бір түрлі тұп-тыныш екен. Ия. Аңшылар ізіне түскен сияқты. Біз қарақұйрықты қорғауымыз керек. Ол онсыз да сирек кездесетін жануар. Дұрыс айтасың. Қарақұйрық қызыл кітапқа енген. Сондықтан оны ұстамақ болғандар заң алдында жауап береді. Ал қазір аңшыларды тоғайдан қуып шығудың жолын қарастырайық. Ия, дұрыс айтасың. Маған бір ой келді. Жануарлар әлемін қорғайық фотокөрмесіне қызыл кітапты да қосайық. Оның маңызын түсіндірейік. Табылған ақыл. Сонымен, достар, жануарлар әлемін қорғайық көрмесіне қош келдіңіздер. Алдымен, мына қызыл кітапқа назар аударуларыңызды сұраймын. Бұл кітаптың түсі неге қызыл? Білесіздер ме? Қызыл түс қауіптің белгісі. Яғни, мұнда жойылу қауіпі бар жануарлар мен өсімдіктер тізімі бар. Оның сырты қызыл болғанымен, беттері түрлі түстен тұрады. Мысалы, қызыл бетте сирек кездесетін, ал сарыда тез азайып келе жатқан түрлер көрсетілген. Ал құтқарылған жануарлар ақ беттерде, жойылып кеткен түрлер қара беттерде берілген. Жер шары жануарлар мен өсімдіктер дүниесіне бай болғанымен, олардың жойылып кету қауіпі де зор. Сондықтан сирек кездесетін, жылдан жылға азайып, не жойылып бара жатқан түрлерді сақтап қалу үшін қызыл кітапты ойлап тапқан. Бұл халықаралық дәрежедегі құжаттардың бірі. Еліміздің қызыл кітабына 40 жануар кірген. Жоғалу, саны азаюына байланысты, оларды 5 санатқа бөлген.
Мысалы, бірінші санатқа жоғалып бара жатқан, екінші санатқа сана азайған, үшінші санатқа сирек кездесетін, саны аз табылған, төртінші санатқа толық зерттелмеген, бесінші санатқа тұрақты бақылауды қажет ететін жануарлар жатады. Қызыл кітапқа енген жануарларға, өсімдіктерге, балықтарға зиян тигізген адам заң алдында жауапқа тартылады. Негізі, достар, тек ерекше қорғалған тіршілік иелерін ғана емес, жалпы қоршаған ортамызды сақтайықшы. Себебі, адамзаттың табиғатсыз күні жоқ, табиғаттың мұны айтар тілі жоқ. Эко-сарбаздар, жақсылық шашысымыз. Қызыл кітап маңызды, қызметкері бар үзгі, табиғаттың ол нағыз, қаһарманы тәрізді. Біз эко-сарбаздар, табиғат сақшысымыз. Эко-сарбаздар, жақсылық шашысымыз. Біз эко-сарбаздар, табиғат сақшысымыз. Біз эко-сарбаздар, жақсылық шашысымыз. Көмекке әзірміз, табиғат шақырса, жетеміз қазір біз нағыз батырша.